Желтоқсанның 23-нен 24-не қараған түні 12-ші ықшам аудандағы нөмірі 60-ші үйдің маңында тобыр бір адамға жабылған. Оларға тобыр дегеннен басқа атау жоқ. Қатыгездікпен жасылған қылмыс үйдің бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Желтоқсан 23-нен 24-не қараған түні 12-ші ықшам аудан 60-ші үйдің маңында белгісіз біреулер Ақтөбе қаласының тұрғын соққа жығып, оған дене жарақын салған. Жәбірленуші Ақтөбе қаласының жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен күдіктілер ұсталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Бет жүздері камерадан анық көрінетін 9 күдікті түгел ұсталды. 19-20 жастағы жігіттер қазір тергеу қапасында отыр. Ал олар жабылып, сабаған, пышақтаған 20 жастағы жігіт облыстық жедел жәрдем ауруханасында жатыр. Ірілі ұсақты қылмыстардың көбі теміржол вокзалы маңында жиі жасалады. Сондықтан вокзал айналасы полицияның жіті бақылауында. 21 желтоқсанда полиция қызметкерлері теміржол вокзал аумағында жедел алдын алу шарасын өткізді. Оперативті шаралар өткізілді. Нәтижесінде 17 адам ұсталып, оның 15-і әкімшілік жазаға тартылды. Ол деген жаңағы ұсақ бұзақылық, қоғамдық жерде ішімдік ішу, тағы да басқалар. Сонда 8-ші наурыз көшесіндегі кафелердің бірінен астыртын ойын бизнес әшкерленді. Пәтерлердің бірінен жеңгетайлықпен айналысқан адам анықталды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.